Орталық Азия емес, Түркістан. Түркия бізді географиялық өңірді ендік әрі осылай атамақ. Бұл туралы осы елдің ұлттық білім беру министрі мәлімдеді. Айтуынша, елеулі қадам тарихи тұрғыда дұрыс әрі әділ шешім. Өйткені Түркістан ұғымы ежелден бастап түркі халықтарының мекенін білдірген. 2024-25 оқу жылынан бастап орта білім беретін оқу ордалары тарих пәнінде Орталық Азия атауының орнына Түркістан терминін қолданады. Сарапшылардың айтуынша, бұл өзгеріс болашақ ұрпақтың түркілік сана сезімін, ұлттық бірегейлігін және отансүйгіштік рухын нығайтуға үлкен үлес қосады. Сонымен қатар жаңа бағдарлама түркі әлемінің ортақ тарихымен әдебиет арқылы халықтарды біріктіруді мақсат етеді. Режеп Тайып Ердоған да түркі дәуірі кезеңін бастау туралы айтып, Түркияның Түркістанды әлемнің өркендеген күші ретінде қалыптастыруға үлес қосатынын атап өтті.